Я жылу мәселесі өткір тұр. Өткені күн райы күнде қабылады. Түсте Жамбыл, Түркістан және Қарағанды өңірлерінен өтетін республикалық автожолдардың бір қатар бөлігі жабылды. Өткені Түлкібас ауданына Шақпақ Бабаұлының маңы мен Эрташ жолдарда 200-ден аса көлікпен 600-ге жуық адам жолда қалған. Тағы 15 автобус жүре алмай тұр. Қазір мұнда ыстық тамақ үлестіретін 3 жылыту пункт ашылды. Қазавтожолдың мәліметі бойынша жолды тазартуға 300-ден аса техника. Камень 500 маман жұмылдырылған.